Сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева, диктор ғалым Кәлмен. Армысыз ағайын, ақпараттық арнада жаңалықтар. Сыбайлас жемқорлықпен күрес отбасылық тәрбиеден басталады. Сонымен қатар қоғамда парақорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру керек. Мемлекеттің дамуын тежейтін жемқорлықтың тамырына балта шабу ұлт жоспарындағы алғашқы міндеттердің бірі. Елбасының 5 институционалдық реформасын жүзеге асырудағы 100 нақты қадамда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мәселелері айтылады. Бүгінде бұл тапсырмалар орындала бастады. Жемқорлық деген жегі құртты жеңу арқылы қуатты мемлекеттің іргетасы қаланады. 100 нақты қадам ұлт жоспары реформасының 13-ші қадамы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу шараларына бағытталған. Қазір аталған міндеттемелер бойынша тиісті жобалар қолға алынып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заң қабылданды. Сонымен қатар, салалық мекемеде арнайы бөлімдер құрылып, наурыз айынан бері «Парасыз болашаққа бірге» атты акция басталды. Қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бағытында үгіт-насихат жұмыстары қолға алынды. Осы акция көлемінде біз 2-ші наурыздан бері, жаңа айтып кеттім, 205 осы еңбек ұжымын барлығын Астана қаласы бойынша аралап, 150 мыңнан астам адамды қамтитын осы кездесулер өткіздік. Бұл кездесулердің негізгі мақсаты азаматтарға қарапайым тұрмыстық сыбайлас жемқорлықты жою жөнінде қарапайым азаматтарға пара алма, пара берме осындай түсінікті қалыптастыру. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес ең алдымен отбасынан басталады. Себебі санасына парақорлықтың зардабы мен залалын сіңіріп өскен жас өскін болашақта ары таза азамат болып қалыптасады. Сананы ұғындыратын бұл отбасындағы тәрбие, яғни отбасынан қандай үлгі алатын болса, ол сыртқы ортада да, қоғамдық ортада да өзінің сол деңгейін көрсетіп отырады. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алуда түрлі жарнамалар мен бейнероликтердің де әсері бар. Мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Астана қалалық департаменті елорда тұрғындарына 550 мыңнан астам жадынамалар таратып, парақорлыққа қарсы түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Сонымен қатар, елорда көшелеріндегі билбордтар мен автобус аялдамаларына еліміздің белгілі өнер және мәдениет қайраткерлерінің сөздері жазылған ақпараттық тақталар ілінді. Астанадағы 150 қоғамдық көлікте де сыбайлас жемқорлықпен күресуге шақырған үндеулер бар. Көшеде көрсетілген түрлі билбордтардың немесе тағы басқа жарнамалардың барлығына адамның санасына қалай әсер етеді, оның есте сақтау деңгейінің арақашықтығына байланысты болып келеді. Ал эмоциялық, яғни бұл сезімдік есте сақтау қабілеттері болып табылады. Сол арқылы адамдар оны жиі көрген кезінде немесе түрлі видеороликтер арқылы да өздеріне қандай да бір әсер алуы мүмкін. Астана қаласының 84 орта мектебінде «Адал ұрпақ» атты еріктілер клубы жұмыс жасайды. Барлық жоғары оқу орындарында осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша арнайы пәндер енгізілген. Адамды қоршаған ортасы тәрбиелейді, яғни қоғамда күнделікті көрсетіліп жатқан іс-шаралар әрбір адамның есте сақтау қабілетіне әсер етеді. Психолог мамандар адам бір мәліметті 6 рет естіп немесе көрген болса, санасында жатталып қалатынын және айналасында жаман әдеттен аулақ жүруге шақыратынын айтады. Қанат Базылхан, Бақтияр Рыза, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Астана. Туған жер бағдарламасы аясында Алматы облысындағы Орбұлақ шайқасы болған жерге ескерткіш қойылды. Салмағы жарты тонна тақтада қазақ елінің тәуелсіздігі мен еркіндігі үшін жоңғар басқыншылармен шайқаста жеңіске жеткен айбынды қазақ сарбаздарына ұрпақтары атынан деген жазу бар. Бұл осыдан 4 ғасырға жуық уақыт бұрын жоңғардың 50 мың әскерін 700 қолмен тоқтатқан қазақ сарбаздарының рухына бағышталған шара. Себебі мұндай жеңіс әлем тарихында болған емес. Келер жылы Орбұлақ шайқасының 375 жылдығын ел болып атап өткелі отырмыз. Бүгінгі шара сол тарихи мән мағынасы зор тойдың алдындағы тамаша сый болды, дейді қонақтар. Бұл ауызбірліктің жеңісі. Сол жеңіске міне 375 жылдың қарсаңында мына жастар жиналып кеп мына белгіні қойып жатырмыз. Бабаларымыз риза болсын, соның рухына біз ризамыз деген сөз. Келесі жылғы үлкен тойдың алдындағы бұл бір үлкен бір шара болды. Салмағы жарты тоннадай болады. Негізінен қаражат бұған бөлінген жоқ. Өзі үнемделген қаражаттан ұйымдастырып отырмыз. Мақсаты да маңызды, өте ерекше, өзекті. Себебі барлығы қазіргі ақпарат заманында ақпарат кеңістігі осындай керекті ақпаратпен толу керек. Қазақстан мен Қытайдың Юнань провинциясы арасындағы сауда-экономикалық байланыс жаңа белеске көтерілді. Бүгін Қытай Халық Республикасының халықаралық саудаға жәрдемдесу бойынша комитеті мен еліміздің инвестициялық ынтымақтастық агенттігі шай фабрикалар және туристік компаниялар арасындағы меморандумға қол қойды.
Бұл шара Экспо көрмесі аясындағы Юннань провинциясы күні деп аталды. Бүгінде Қазақстан мен Қытай арасындағы тауар айналымы 30 миллион долларға жеткен. Алдағы уақытта Қытай тарапы Қарағанды облысында көмір өндірісіне қолданылатын жарылғыш заттар шығаратын кәсіпорын салуды да жоспарлап отыр. Жоба құны 25 миллион доллар. Сондай-ақ машина жасау мен химия өндірісіне атсалысуды көздейді. Әсіресе Аспан асты елінің инвесторлары Қазақстанның ауыл шаруашылық өнімдеріне, соның ішінде астық пен ет өнімдеріне және қымызға жоғары сұраныс білдіреді. Іскерлік кездесу барысында бірлескен жаңа өндіріс орындарын құру, тауар айналымын арттыру мәселелері талқыланды. Экспо көрмесіне Қытайдың 23 провинциясы қатысып жатыр. Соның бірі Юньян. Бұл жақтың қысы да жазы да өте қолайлы. Туризм индустриясы мен шай өндірісі өте жоғары дамыған. Туризмге қатысты іс тәжірибелерімізбен бөлісуге қашанда дайынбыз. Юньянда баламалы энергия көздерін тиімді қолдану жағынан да алдыңғы орында. Бұдан былай да энергетика мен ауыл шаруашылық саласында жаңа технология енгізуді қарастырамыз. Қазақстанның жағынан олардың қызып отырғандар мына сонымен айтсақ, біздің көп мына ауыл шаруашылығында мына несіне шығарған товарларында қызығады. Қазақстаннан қымыз шығарсақ дейді. Қымызды сол пайдалы деп, әм өздерін сондай, оларда үлкен сондай келісім сөз жүргізіп жатыр. Бүгін Экспо қалашығында Уганда Республикасының ұлттық күні аталып өтті. Бұл мемлекет құрлықтың шығыс бөлігінде орналасқан. Энергетика саласында бірқатар өндіріс орындар бар, бірақ қажеттіліктерін толық өңдеуге мүмкіндік жоқ. Мәселен, елде шикі мұнай қоры анықталғанымен оны өндіру және өңдеу жолға қойылмаған. Уганда Африканың өзге мемлекеттері секілді күн және желден электр қуатын алуға басымдық береді. Сондықтан Экспо көрмесіне олар әріптестікті арттырып, инвестиция тарту мақсатымен қатысып отыр. Уганда мен Қазақстан арасында қалыптасқан екіжақты достық қарым-қатынасқа ризашылығымды білдіргім келеді. Экспо көрмесі барлық мемлекет өкілдерінің басын қосып, маңызды бастамаларға жол ашып отыр. Біздің павильонда инвестициялық мүмкіндіктер жайлы жан-жақты мәлімет беріледі. Елімізде табиғи қазба байлықтар табылды. Біз оларды бірлесіп өндіруге мүдделіміз. Салықтық және басқа да жеңілдіктер қарастырылған. Еуропалық инвестициялық банк соңғы 5 жылда Қазақстанға 500 миллион евро бөлді. Қаражат жасыл энергетиканы дамытуға бағытталды. Бұл жайында Болашақ энергиясы форумының 5-ші конференциясында Еуропалық комиссияның энергетика мәселелері бойынша бас директорының орынбасары мәлім етті. Оның айтуынша, еуропалықтар шикізатқа тәуелділіктен арылудың жолдарын қарастырып жатыр. Осылайша болашақта толықтай баламалы энергия көздерін пайдалануға көшеді. Шетелдік сарапшы Қазақстан еуродақтың сенімді серіктесі екенін де тілге тиек етті. Астана болашақтың, инновацияның қаласы. Дегенмен бас шаһардың өсіп өркендеуімен қатар өзге де қалалардағы құрылыс жұмыстарында экологиялық таза өнімдерді пайдалануға ден қойған жөн. Яғни кез келген салада энергия тиімділікті арттыру керек. Жапонияның солтүстігіндегі Акита префектурасындағы тасқын 500 үйді шайып кетті. Мұнда толасы жауған нөсер кесірінен өзендер тасып, елді мекендерде сел жүрген. Табиғат апатынан жолдар мен жылжайлар бұзылды. Темір жол қатынасы да тоқтап тұр. Тасқынға байланысты мыңдаған адам үйін тастап, қауіпсіз аймаққа көшуге мәжбүр. Айта кету керек, шілденің басында тасқын су елдің оңтүстігіндегі тұрғындарды әбігерге салған еді. Ол кезде 34 адам ажал құшып, 10 шақтысы ұшты-күйлі жоғалып кетті. Ауғанстан астанасы Кабулда жойқын жарылыс болды. Елдің ішкі істер министрлігінің мәліметі бойынша қастандықтан 24 адам қаза тапты. Тағы 40-тан астам жараланған. Ал жарылысты жанкешті жасаған. Ол шаһардың батысындағы аудандардың біріне келіп, көлігіндегі жарылғышты іске қосқан. Алайда оның мұндай қадамға не мақсатпен барғаны белгісіз. Әзірге шабуылды ешқандай лаңкестік топ мойындаған жоқ. Соңғы деректерге қарағанда жыл басынан бері Ауғанстанның 1600-ден астам адамы жарылыс құрбаны болған. Түркия полициясы ел астанасы Анкарада ереуілге шығып, қоғамдық тәртіпті бұзған 60 адамды қамауға алды. Наразы топ екі мұғалімнің жұмыстан қуылғанына байланысты бас көтерген. Олар өткен жылдың жазында әскери төңкеріс жасауға қатысты деген айыппен қызметінен босатылған еді. Осыдан кейін қос педагог аштық жариялайды. Кейін сот оларды солшыл экстремистік партияның тапсырмасын орындады деген айыппен шұғыл қамауға алды. Дегенмен жергілікті тұрғындар бұл шешімге қарсы шығып, мұғалімдердің босатылуын талап етіп отыр. Ереуілге шыққандарды тарату үшін тәртіп сақшылары оларды сумен атқылап,
көз жасаурататын газ шашты. Елімізде инновациялық технологияларды дамыту мақсатында қаржыландырудың жаңа бағдарламасы іске қосылды. Биылғы гранттар беру ережесі негізінен өндірістік индустриялық кешендерге бағытталған. Атап айтқанда, жұмыс істеп тұрған кәсіпорындардың технологиялық дамуына 400 миллион теңгеге дейін қаржы бөлу қарастырылған. Бұл салада отандық және шетелдік озық технологияларды трансферттеу арқылы өнеркәсіп деңгейін көтеруге болады. Технологиялық салаларға бөлінетін грант мөлшері 500 миллион теңгеге дейін жетеді. Сонымен қатар технологияларды коммерциялауға 200 миллион теңгенің гранты бар. Ал бұл қаржыны игеру мерзімі 36 айдан аспау тиіс. Инновациялық грант алуға өтініштер 2 тамыз бен 2 қазан аралығында қабылданады. Инвестиция және даму министрлігінің мандаты бойынша индустрияға және басқаша айтқанда біз сұранысты қолдауға бағыттап жатырмыз бұл гранттар түрлерін. Егер басқа жаңа коммерциаландыруға бағытталған гранттар ұсынысты қолдайтын болса, біз сұраныс жағынан қолдауға индустрияны қолдауға бағыттап отырмыз. Қалған 2 грант ол негізі технологиялық трансферттерге арналған. Велоспорттан Тур де Франс көп күндігі мәресіне жетті. Екі аптаға созылған Гранд Турда Астана командасының капитаны Фабио Ару 5-ші орынға табан тіреді. Италиялық велошабандоз жалпы есепте топ жарған британиялық Кристофер Фрумнан 3 минут 5 секундқа қалып қойды. Тақырыпты Францияда жүрген тілшіміз Ермұхамед Мәулен жалғастырады. Велоспорт үлкен еңбек пен ыждахаттылықты талап ететін спорт. Оған біз Тур де Франс додасының басы қасында жүріп көз жеткіздік. Әлемнің ең үздіктері бас қосатын байрақты бәсекеде Астана командасы үздіктер қатарында болды. Команда капитаны Фабио Ару тіпті сары жейдені емденіп, бірнеше кезең бойы көшбасшы атанып тұрды. 40 жылын велоспортқа арнап, сары жейдені кие алмай кеткендер қаншама. Ал Астана командасының бұл жолы бұдан да мықты өнер көрсетуіне болар еді. Яко Фульсунг пен Дарио Катальдо аяқ асты жарақат алмағанда, онда қазіргідей бестікте емес, алғашқы үштікте жүрер едік. Командамыз жалпы осы жолы барын салып өнер көрсетті. Астанамызда Экспо көрмесі өтіп, күллі әлем назарында тұрған шақта елорданың атына кір келтіргіміз келмеді. Шабандоздардың барлығы аянып қалған жоқ. Күнделікті тартыс әрбір секунд есептеген менеджерлер, спортшыларды суытып жүрген бапкерлер, велосипедті сайлап тұрған механиктердің еңбегі де елінбей қалмауы тиіс. Шамамен 40-қа жуық адам Астана абырой үшін күндіз-түні тер төгіп, қаладан қалаға көшіп, керуен құрып жүр. Қарапайым көрермендерге көрінбей тұрған тұстар аз емес. Мысалы, Тур де Франс вело көпкүндігін бүкіл әлемге таратып жатқан ақпарат көздері өте көп. Және біз қазір осындай кадр сыртындағы өмірді де сіздерге көрсеткіміз келіп отыр. Аяғымыздың астында шырмалып жатқан сан мыңдаған сымдар бүкіл әлемге осы жарысты таратып жатқан анық. Және олардың ішінде тіпті 24 сағат бойы осы жарыстан ақпарат таратып жатқандар да жоқ емес. Бір айға созылған Тур де Франс аяқталып, жанкүйерлер мен спортшылар үшін нағыз сынақ болды. Ал Франция жұртшылығы үшін бұл 30 күн ойын, 40 күн тойға айналды. Ермұхамед Мәулен, Әнуар Абдрахманов, арнайы хабар 24 үшін Франциядан. Ақштағы Стэнфорд университетінің өнертапқыштары ерекше құлтөмір жасап шығарды. Ол тез иіліп, адамның қол сыймайтын қуыстарға оңай кіре алады. Робот жай ғана пластик түтікке ұқсағанымен өзінің формасын өзгертіп, ауыр заттарды да көтеруге қауқарлы. Өнертапқыштардың айтуынша, оны қирандасында қалғандарды іздеу құтқару операцияларына пайдалануға болады. Енді мамандар иілгіш құлтемірдің үлкен және кішкентай түрлерінде құрастыруды жоспарлап отыр. Ал әзірге осы арнамыздан алыстамаңыздар, келесі сағаттың басында қайта жүздескенше.